Кәсіпқой боксшы Қанат Ислам көп балалы анаға Елорданың төрінен баспана алып берді. 8 баласы бар жалғыз басты анаға бүгін 2 бөлмелі пәтердің кілтін сыйлады. Көп балалы анаға пәтер берілетіні жайлы алдын ала айтылмаған. Тосын сүйді көрген Гүлшат Баядилова қуаныштан көзіне жас алды. Іргесінде мектеп пен балабақшасы бар үй арнайы таңдалыпты. Пәтердің іші тұрмысқа қажетті техникалармен, төсек орынмен толық жабдықталған. Күміс алқа иегері Тағдыр тауқыметін көп көрген. Барлығы осыған дейін аядай бір бөлмелі паналап келген екен. Былғары қолғап шебері биыл Алматыда өткен Қанат Ислам мен бокс кеші атты шарадан жиналған қаржының бір бөлігіне отбасыға баспана алып беруді ұйғарыпты. Жаңа кісілер кеше хабарлап айтты, бір кісіні кездестіреміз сізбен деп. Соған балалардың бәрін сабаққа жібермей бүгін. Бұларға айттым, сендер қыдыртады екен, ойнатуға апарады екен деп. Өзім солай ойлағам негізі. Бірақ басқаша болып шықты таза. Рахмет, қуанышымда шек жоқ. Бұдан кейін әр жарыста біз осындай Қазақстанда жағдай төмен көп балалы отбасыларға көмек жасаймыз. Біздің мақсатымыз, ұранымыз қолдан келгенше көмек тигізу. Қазақта мақал бар ғой. Батыр болсаң жауыңа найзаң дейсің дейді, бай болсаң халқыңа пайдаң дейсің дейді.